Оралда өткен демалыс күні жасөспірім суға батып кетті. Кәмелетке толмаған бір баланы төтеншеліктер құтқарып қалса, демалушылардың үшіншісін дәрігерлер ажалдан арашалай алмады. Тамыздың 13 күні 16 сағат 47 минутта Жайық өзенінде 3 адам суға батып бара жатқан туралы хабар түскен. Батыс Қазақстан облысы төтенше жағдайлар департаментінің жедел құтқару тобы қызметкерлері оқиға орнына барып, 2011 жылы туған жас өспірімді және 1974 жылы дүниеге келген ер адамды судан алып шыққан. Құтқарылған 1974 жылы ер адам ес-түссіз күйде болды. Оған біздің құтқарушылар жүрек өкпе реанимациясын жүргізіп, жедел жәрдем қызметкерлеріне тапсырды. Бірақ өкінішке орай реанимациялық шараларға қарамастан ер адам есін жимай көз жұмды. Дәл осы күні түстен кейін Жайық өзенінде тағы бір жас өспірімнің суға батып бара жатқан туралы хабар түседі. Ол Подстепное ауылы маңындағы рұқсат етілмеген жерге шомылуға барыпты. Рейдтік шаралар кезінде Батыс Қазақстан облысы төтенше жағдайлар департаменті қызметкері азаматтық қорғау аға лейтенанты Бисаковпен жабықталмаған жерде шомылу кезінде суға батып жатқан 2007 жылы туған баланы құтқарды. Сондай ақ 13 тамыз күні Теректі ауданы Постепное кенті Ядовитый көлі рейдтік шаралар кезінде Теректі ауданы төтенше жағдайлар бөлімше қызметкері азаматтық қорғау лейтенанты Ергалиев жабдықталмаған жерде шомылу кезінде суға батып жатқан 40 жастағы ер адамды құтқарды. Бүгінгі таңда облыс бойынша рұқсат етілген 24 жағажай бар, бірақ көптеген адамдар жабдықталмаған жағажайларда шомылуды тоқтатар емес. Осының салдарынан шомылу маусымы басталғалы облыстың су айдындарында 12 адам судан ажал құшса, оның төртеуі балалар. Төтеншеліктердің күшімен 14 адам құтқарылса, жартысынан көбі жас өспірімдер. Лоқпан Әділбек Исақов, Таңшолпан Әмірқанова, Ақжайық телеарнасы.